Биыл батыс қазақстандық шаруалар несібелі. Олар 5000 гектар алқаптан 73 000 тоннадан астам картоп жинады. Әр гектарға тиесілі орташа түсім 25-30 тоннадан келеді. Өңірдегі тілшіміз Талғат Серікқалиұлы бірқатар картоп шаруашылықтарын аралап, мол өнім алудың қыр-сырына қанықты. Мынау гал сорт, мынау қазір неден пазватыр тракторлар, біздер оны келесі жылда егеміз. Енді мынау Москвадан алып келген нелер биыл жақсы орожай берді. Где-то 35 тонна гектардан алып отырмыз. Өңірдегі картоп шаруашылықтарының дені Зеленов ауданында. Тек Макаров ауылдық округінде 7 шаруашылық аталған өнім түрін өсірумен айналысады. Мемлекеттің қолдау арқасында барлығы да қолдағы техниканы жаңартып, картоптың жаңа сұрыптарын егуге күш салып келеді. Ең ірі шаруашылықтардың біріне басшылық ететін Серік Мұсағалиевтің айтуынша, өнімді өсіріп сатуда еш қиындық жоқ. Биыл жауын-шашын мол түсті. Есесіне еңбегіміз еш кетпей, мол өнім алып жатырмыз. Бастысы, тынымсыз еңбек етіп, жер өңдеудің әдіс-тәсілдерін жыл сайын жаңғыртып отыруға жетті дейді шаруа. Былтыр үкіметтің бағдарламасымен жаңа трактор алдық, лизингке, жүндер. Сосын картофельді сорттайтын станок алдық, үш фракцияға бөледі. Ірісін, уағын, сосын атқорын шығарып тұрады. Картофельге де жақсы орожай. 20 центнерден беріп тұр гектарына. Шаруашылықтардың көп болғаны ауыл тұрғындарына да тиімді. Жиын терім уақытында олар маусымдық жұмыстарды атқарады. Соның арқасында ауылдықтар қысқы мал азығын да қамдап алады. Әрине көкөніс пен бау-бақша өнімдерінен де таршылық көрмейді. Жаңа станоктың көмегімен дақылды сұрыптап күніне 100 тоннадай картоп өнімін қапшықтарға толтырады. Патқоздан келдім, Патқоз ауылынан. Картопты істеп жатырмыз. Жақсы, 8-ден 8-ге тегіміз істейміз. Айлықтарымыз жақсы, қыздармен табысы істеп жатырмыз. Картоптар жақсы бәрі, биылғы неміз табысымыз жақсы барлығы. Әсіресе мына картоп, соның сыртында жаңағы бақша өнімдері, капуста, морковка деген барлық өнімдер өндіріледі бұнда. Енді тек соны мына халыққа, қаланың сөрелеріне жеткізуді кей уақытта қиындықтар туғызады. Жолымыз нашар. Кешегі мына 2 жұма жауын болғанда көптеген жұмыстар тұрып қалды. Дайын өнімді өткізуде еш қиындық жоқ. Көршілес облыстармен іскерлік байланыс жолға қойылған. Шаруа қожалықтарының алдындағы ендігі міндет жиналған өнімді сақтау үшін арнайы жабдықталған қоймалардың санын көбейту. Сол арқылы келер жылға қажетті тұқымдық дақылды өзімізде сақтауға мүмкіндік туады. Әрі қыста тұтынатын көкөністі өзге өңірлерден сатып алмас едік дейді шаруалар. Талғат Серікқалиұлы, Руслан Ғазизов, Қанат Махмұтов, Батыс Қазақстан облысы, Хабар 24.